Орталық сайлау комиссиясы Қазақстан халық партиясының партиялық тізімін тіркеді. Мәжіліс депутаттары сайлауына аталған партиядан 113 үміткер қатысады. Оның 36,13%, яғни 41 адам 29-ға толмаған жастар мен әйелдер. Бастапқыда партия 114 кандидаттан құралған тізімі ұсынған, алайда кейін бір үміткер сайлау додасынан өз еркімен бас тартты. Орталық сайлау комиссиясына Қайыржановтан өз кандидатурасын партиялық тізімнен шығару туралы өтініш келіп түсті. Мұндай жағдайда орталық сайлау комиссиясы кандидатты партиялық тізімнен шығару туралы шешім қабылдайды.